ал анкарада отырар кітапханасы жұмыс істейді түркі тарихы мен мәдениетіне ортақ мұраларды сақтаған қорды ерлі зайыпты өмер айкурт пен әсел лахаева басқарады жобаға отырар деген атау берген мұнда әлемде сирек кездесетін туындылар бар электронды кітапхана мен меншікті тілшіміз меруерт Қанағатта танысып айтты отыра цифрлық кітапханасында 120 120 мыңнан астам кітап елі мыңға жоқ мерзімді басылым бар оның 20 мыңы қазақстан тарихы әдебиеті мен түрлі жанрдағы кітаптар қалғаны түркі тілдес мемлекеттер мен өзге де елдерден топтастырылған ішінде сирек кездесетін туындылар да бар солардың бірі Томсының орқын жазулар туындысы бұл кітаптың әлемде 200 данасы ғана бар алғашқыда түркі дүниесінде түркология кітапханасын құру идеясы қалыптасты осылай төрткіл дүниеден кітап жинай бастадық кітаптардың құндылығы мен әртүрлілігі бойынша жиналғаны соңшалықты цифрлық кітапхана құруға бел будық мұнда қытай франциядан бастап бірқатар әлемдік кітапханаларда кездеспейтін құнды туындылар бар кітаптарды қағаз әрі электронды түрде жинаймыз цифрландыруда әлемнің озық технологияларын қолданамыз цифрлық кітапханаға отырар атауының берілуі бекер емес жоба авторлары ерлі зайыпты өмір незаметтен айкурт пен әсел лахаева олар атажұрт пен отандарына деген азаматтық борыштарын осылай аяқтап жүр цифрлық кітапхана түркі тарихы мен мәдениеті қорының қаршысына және екіжақты келсім аясында жүзеге асты кітапханамызды отырар деп атауымыздағы басты себеп александрия кітапханасымен жарысқан түркістанның қақ ортасында орналасқан кітапхана болды отырар атауының заманымызда да сол миссияны атқаруын қалады. Бұлтырда түркі мемлекеттер ұйымының самарқандта өткен саметінде қазақстан президенті қасым жомарт тоқаевтың бауырлас халықтар арасында цифрлық кітапханасын құру идеясы бізге үлкен қолдау болды мақсатымыз тек қазақ ғалымдары емес бүкіл түркі қалымдары өзінің қалаған қалаларынан әлемнің түкпір түкпірінен бір бөлмесіне отырып бір ссылка арқылы жаңағы бір ө, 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 электрондық жаңағы басу арқылы өзінің қалаған кітабын ә, қол жеткізу ә, мысал ретінде біз мынау ә, саха шор алтай елдерінің ә, көптеген кітаптарын электронды нұсқаға жібердік әр адам ресейге немесе сонау алыс жерге бара алмайды немесе солардың ә, жаңа сирек қорларын қолдана алмайды ал бірақ өзінің қалаған жерінен сол қалаған кітаптың электрон нұсқасын оқып өзінің ғылыми жұмыстарына өзінің зерттеген бір еңбектерінде соны оқып өзіне тиесті нелерін ә, жаңағы мағлұматты ала алады ә, қазаққызымын жырақта жүрсем де осы туған жерімді туған тілімді жаңағы сағынып соны дәріптеп танытқым келеді өмір мен әсел отырар цифрлық кітапханасымен шектелмейміз дейді жуырда түркияның диарбакір қаласында ашылған нобель лауреаты азиз санжармен бірге түркі дүниесіне ортақ балалар кітапханасын құруды мақсат етеді осылайша бауырлас мемлекеттер арасындағы байланыстарды нығайтпақ меруерт қанағат түркиядан